Армардақ тағайын тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Ернұр Медет, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Алдымен аңдатпаға кезек берелік. Егін ексе ел тоқ. Егін жинау науқаны басталғалы бері Сарқан ауданында 15 мың гектар майлы дақыл жиналды. Ескелді ауданы сәулеті келіскен ғимараттармен толықты. Қаратал және Жалғызағаш елді мекендерінде жаңа нысандардың ашылу салтанаты өтті. Мереке қарсаңындағы қуаныш. Бүгін Көксу ауданында 17 отбасы баспаналы болды. Аймақ тұрғындары үшін маңызды мәселелерді шешті. Бүгін Талдықорғанда Жетісу облыстық мәслихатының кезектен тыс 22-ші сессиясы өтті. Бірінші мәселе мемлекеттік орман қорының жері мен өсімдік алтылуысын пайдалану бойынша жеке және заңды тұлғалардан талап етілетін төлемпұл көлемін бекіту. Бұл қатарда орман алқаптарында мал жаюға, саңырауқұлақ, жемшидек, дәрілік шөптер теруге қатысты талап шарттар бар. Тағы бір салмақты сұрақ тегін медициналық ем алуға құқылы азаматтардың республика аумағында тегін жол жүруіне қатысты жоба. Өткен жылы бұл мақсатқа бюджеттен 18 миллион теңге бөлінген болатын. Биыл 15 миллион теңгеден аса қаржы қарастырылыпты. Қазақстанның кезгелген қаласында егерде ем алатын болса, сол емді тегін пайдаланып барып қайтуына байланысты жол ақысын төлеу туралы мөлшерлемені біз бүгін бекіттік. Бұл жағдайда біздің былтырғы жылы да осы көмекті халқымыз алған, пайдаланған 15,3 миллион теңге былтырғы жылы бөлінген болған және жол жүруі қамтамасыз етілді. Тегін 155 адам осы өтініш түсіп, сол өтініштерге байланысты өзі тегін жол жүруге мүмкіндік алған. Мінекей осы ережені бекітіп бердік. 17 үй 17 отбасының қуанышы. Бүгін Көксу ауданына қарасты Балпықбей мен Жарлыөзек елді мекенінің тұрғындары баспаналы болды. Жеке тұрғын үйлер халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан жандарға тарту етілді. Республика күні қарсаңында аудан әкімі Дәулет Халелов салтанатты түрде жаңадан бой көтерген үйлердің кілтін табыстады. Тұрғындардың қуанышымен әріптесім Елдана Серікбайқызы бөлісіп қайтты. Жаңа көшеде жаңа қоныс. Бүгін Балпықбей кентінде 13 отбасы көрші болды. Шаңырақ алып шаттанғандардың дені әлеуметтік осал топтағылар. Қуаныштан жүздері бал-бұл жайнап тұр. Қолдарына кілті табыстағанда төбелері көкке бір елі жетпей тұрды. Баспаналы болып қуанышқа кенелгендердің бірі Әділбековтер Рәулеті. Өздерінің жеке үйлері болмағандықтан ұзақ жылдар жалдамалы пәтерде тұрып келген. Үйдің отанасы Гауһар Сағынбекованың айтуынша, үй кезегіне 2014 жылы тұрған. Міне кезегі жетіп, үш бөлмелі баспанаға қолы жетті. Көп балалы анамын, Аллаға шүкір, кезегіміз жетіп, үй берілді. Берілді ватқа дейміз өте жарық, кең, әдемі. Балаларымыз, я, көңілімізден шықты, балаларым қуанып жатыр. Мұғалым боп жұмыс істегем, пенсионер повозрасты деп 10 жылдан кейін осы нөмір 60-шы 14-ші көшедегі үйге кілтін алып кіріп атырмын. Барлықтарыңызға рахмет, еліме, жеріме рахмет. Бүгін жарлы өзектіктерде үйлі болды. Аудан әкімі Бостоған ауылының 4 тұрғынын құттықтап жеке баспаналарының кілтін табыстады. Бірі Рухия Райым, 5 баланың анасы. 3 жыл бұрын көпбалалы ана ретінде үй кезегінде тұрған. Биыл кезегі жетіп, 3 бөлмелі үйге қолы жетті. Ауылымнан өзіме кезегім келіп, үйімді беріп жатыр. Өте қуаныштымын. Осылай көпбалалы аналарымыздың қуаныштары көбейе берсін. Үйі өте күшті, керемет ұнады. Үш бөлмелі екен, Аллаға шүкір осығанда. Балаларымның несібесі. Үй заман талабына сай салынған. Зәулім 10 соттық жерде орналасқан. Баспана аумағы 71 шаршы метр. Үйдің ішіне ыстық суық суға дейін кірген. Тіпті газ құбыры да тартылған. Қазір таңда аудан орталығындағы 60 пәтерлі тұрғын үйдің отбасы банк арқылы төмендетілген пайызбен қазір таңда 40 пәтерінің кілті берілді. Тағы да мына 50 үй тұрғын үйдің бүгін 17 тұрғын үйдің кілтін бердік. Әлі 33 үй тұрғын үй, олар енді Балпықбей ауылында 30 үй, осы Бостоған ауылында 10 үй және Мұқыр ауылында 10 үй тұрғын үй осы жылдың соңына дейін берілетін болады. Елдана Серікбайқызы, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Республика күні қарсаңында Ескелді ауданында екі нысанның ашылу салтанаты өтті. Қаратал ауылдық округінде блокты модульді әкімшілік ғимараты қолданысқа берілсе, Жалғызағаш елді мекенінде жаңа мәдениет үйі есігін айқара ашты.
Жалгызагаш ауылындагы жаңа клубтун аумагы 380 шаршы метр. Мында 120 орындык көрермен залы, арнайы китепкана, сонымен катар клуб кызматкерлерине кажетти курал-жабдык менен камтылган 3 кабинет бар. Мәдениет үйү айналасы 2 айдын ичинде бой көтөргөн, курулуш жумуштарына 131 миллион теңгеге жуук каражат жумсалыпты. 3 маман жумуш иштейбиз бул жерде, көркөмдүк жерде экши, жаңа адискер жана меңгерүүчү мен өзүм болом. Жаксы сахнасы бары. Бурунга мәдениет үйүнөн кеңирек салынды быйыл. Биз ойлогандай жаксы жагдайда. Жаңа мәдениет үйү ашылганын жаңа жас таланттарды таанытып чыгарууга миндеттибиз. Бул элди мекенде 3000га жуук адам турат. Тургундар буган дейин жарты гасырдан астам уакыт бурун салынган эски нысанда жыйналып концерт көрүүгө мажбур болатын. Тозугу жеткен ғимараттың мәдениет үйү деген аты болмаса талай жыл каңырап бос турду. Элдин сурамысы менен энди жаңа өнөр ошагы колданышка берилди. Энди мине осындай ауылымызга керемет мәдениет үйү ашылгандан кийин өтө кубанычтымыз. Халыкка бул өтө керек. Үйткөнү биз өздөрүңүз билесиздер көп жанегиндей нелер болуп турады. Концерттер, халыктар кичкене жумуштан бир убакыт демалып осындай жерлерге келип көңүлдөрүн көтөрүп, өздөрүнүн әндерин, күйлөрүн айтканга өтө керемет. Биз кубанычтымыз. Одан бөлек ауданга карасты Каратал ауылдық округінде жаңа әкімшілік ғимараты қолданысқа берілді. Блокты модульді нысанның құрылысына 38 миллион теңгеге жуық қаржы кеткен, ішінде қызметкерлерге арналған 6 кабинет бар, және халықты қабылдауға арналған орын қарастырылған. Құрылыстар бойынша бізде осындай блокты модуль дейміз ғой, тағы да ойын сауықтыру, дене шынықтыру орындары салынып жатыр. Ол Чымыр ауылында, Жетісу ауылында, Елтай ауылында, ол да жылдың аяғына шейін бітіреміз деп отырмыз. Аймақта құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Ағешке ауылында жаңа әкімшілік ғимараты салынуда, сондай-ақ қарашаның соңына дейін Ақынсара ауылдық округінде тағы бір мәдениет үйі ел игілігіне берілмек. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Көптен күткен қуаныш. Бүгін Ескелді Қаратал аудандарындағы ауылдарға табиғи газ берілді. Көмір жағып, күл шығару машақатынан құтылған жұрттың қуанышында шек жоқ. Көгілдір отының алауы жағылған елді мекендерге әріптестеріміз де барып қайтты. Осы бір мерейлі сәтті Жетісу ауылының тұрғындары көптен күтті. Алау жағылып, шашуын шашты. Айнала көтеріңкі көңіл күйге толды. Бұған дейін көгілдір отынға зәру болған тұрғындар енді таң алабозынан тұрып, күл шығарып, отын шығарып әуре болмайды. Жылына 7-8 тонна көмір жағатын Шайховтар әулеті бұл машақаттан құтылғандарын айтып қуануда. Көптен күткен газды қуаныш болып отыр. Енді от жақпаймыз. Күл шығармаймыз. Рахмет осы үкіметке осындай газ орнатып беріп отқанына. Енді осы қазын қызын көреміз. Бәріне осындай қуаныш болсын. Бәрі Жетісудың бәрі қазір жағып. Жетісу аймақтағы газға қосылған 12-ші ауыл. Жалпы аудан бойынша 21 елді мекен газдандыруға жатады. Бүгінде жеті ауылға газ тарату желілерін салу жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстары жоспар бойынша 2025 жылы толығымен аяқталуы тиіс. Көгілдір отынның алауы Қаратал ауданындағы Көкпекті ауылында да жағылды. Мұнда да жұрт табиғи газдың келгеніне дәстүрге сай зор қуанышпен қарсы алды. Қаратал ауданында 19 елді мекен газдандыруға жатады. Бүгінгі таңда 11-нің газ тарту желілерінің құрылысы аяқталып, 500-ге жуық үй қосылған. Жалпы аудан бойынша газға қосылу үрдісі толығымен келер жылы аяқталмақ. Әрине, пешке қарағанда газ жақсы ғой. От жағу уақытымен ешқаяққа шыға алмаймыз. Жаңағы қатып қалады. Сол үшін көбінесе қыс бойы үйде отыруға тырысамыз. Ал енді газ келген кезде бір температурада қойып қоямыз да жақсы болды. От жағып көмір 4 тонна көмір кетеді. Қыс бойы отыны бар, күл шығарамыз. Үйдің іші күлді, күл болады. Айта кету керек, жалпы облыс аумағында 75 ауылда табиғи газ құбыры тартылып жатыр. Салаға жауапты мамандар келесі жылдың соңына дейін 126 елді мекенде өркениет игілігіне қосуды жоспарлап отыр. Жалпы облысымызда 700 мың халық тұрады, 698-700 мың халық тұрады. Оның бізде қазір 2028 жылға дейін біз жоспар бойынша 630 халқы біз газ қосымызда соны жоспарлап отырмыз. Бұл біздің 192 елді мекен болады.
сомен. Хавандар ара бар қашып болсын, соларға біз оны басқа бағдарламаса, басқа жоспар бойынша қарастырамыз оны. 2028-ден қайтадан қосып болады. Привозной газымыз бар, компримирный дейді ғой. Әр түрлі шешімдер бар. Бұрын максималын қараймыз. Нұржан Қасаболатов, Қайрат Қасторғанов, Жетісу арнасы. Талдықорған Үшарал бағытында газ желісін тарту жұмыстары қызу. Ұзындығы 302 шақырым болатын газ құбырының құрылысы биыл тамыз айында басталған болатын. Бұл 2026 жылы Ақсу, Сарқан және Алагөл аудандарында 66 елді мекенді көгілдір отынмен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жобаның жалпы құны 131 миллиард теңге. Жауапты мекеме Азия Каспиан Констракшн серіктестігі. Құрылыс жұмыстарына 300 адам, 80 бірлік техника тартылған. Тәулік бойы үздіксіз жұмыс жүріп жатыр. Жауапты тұлғалар тұрғындардың сұрауымен жобаны межелі уақытынан бұрын аяқтауды көздеп отыр. Алдағы уақытта тағы 300 адамды жұмылдырмақ. Бүгінде 15 шақырымына құбырларды төсеп, оны жауып болдық. Қазір 40-шы шақырымында құбырларды қойып жатырмыз. Дәнекерлеу жұмыстары да қызу жүріп жатыр. Біз арттарынан келе жатырмыз. Негізі жоспар бойынша құрылыс жұмыстарын 2026 жылы аяқтап, 6 автоматтандырылған газ тарату станциясын салып бітуіміз керек. Алайда тұрғындар мен жергілікті әкімшіліктің сұрауымен біз 2025 жылы толықтай аяқтауды көздеп отырмыз. Жетісу облысында егін жинау науқаны қызу. Биыл майлы дақылдар 90 мың гектарға жуық аумаққа егілді. Ал Сарқан ауданының өзінде 19 мың гектарға себілген. Диқаншылар ала жаздай өсірген дәнді дақылдарды орып жатыр. Толығырақ әріптесім Еркебұлан Жақыбай жалғастырады. Ерлан Төлебаев 15 жылдан бері диқаншылықпен айналысып келеді. Алғаш 18 гектармен бастаған ол бүгінде 200 гектардан аса жерді игеріп отыр. Маңдай термен өсірген дәнді дақылдарын күз басталғалы орып жатыр. Айтуынша үкіметтен қолдау жақсы болғанымен кейде жиналған өнімдерді өткіз алмай қаламыз дейді. Биылғы жылға өнім жақсы. Мысалы, қант қызылшасын 8 центнерден алдық. Енді Қытай бұршағын енді 30 центнерден аламыз деп отырмыз, енді бастағанымыз осы. Енді бағасы тұрақсыз болып тұрды, қазір биылғы таңда баға болмай тұр. 180 теңге дейді. Енді оның өзі де жаңында наличный ақшада жоқ. Перечисление дейді, перечислениесіздер барлар аудармай жатыр, сонымен кішкене қиыншылықтар болып тұр енді. Жаңа Қытай бұршағы 300 теңге болған, 250 теңге болған, жылдан жылға түсіп келе жатыр. Биыл сәпсем 180 теңге деп отыр. Соның өзінде сұраушылар жоқ болып тұр. Биыл Сархан ауданында 20 мың гектарға жуық майлы дақылдар себілген. Соның 15 мың гектары жиналыпты. Яғни 24 мың тоннадан аса өнім алған. Әлі де ору жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандардың сөзінше диқандарға мемлекеттен үлкен көмек көрсетіліп жатыр. Биылғы жылы дәнді дақылдар болсын, майлы дақылдар болсын, қант қылшасы болсын, аудан бойынша орташа өнімділік өте жоғары. Шаруа қожалықтарымыз риза. Барлығы жақсы, жоспарға шығамыз деген болжам бар. Майлы дақылдардың ішінде Қытай бұршағы 13500 гектар жиналды. Себілгені сол 15 000 гектарға жуық майлы дақыл болған. Жұмыстар жалғасуда. Жалпы өңіріміз майлы дақылдарды 88-де 5 000 гектарға еккен. Қазіргі таңда оның 54-те 2 000 гектары шабылды. Одан 102 000 тоннадан аса өнім жиналған. Жалпы жоспар бойынша 187 000 тоннаға жуық өнім алу ниетте. Еркенен Жақыбай, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы. Ізгі жандарға құрмет. Қазан айының соңғы жексенбісі әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күнге орай дәстүрлі марапаттау салтанаты өтті. Шараның шымылдығын қала әкімі Ернат Бәзіл ашты. Кәсіби мерекелерімен құттықтады. Осы салада табанды еңбек етіп, жалғыз басты қарттарға, мүгедектігі бар балалардың және басқа да азаматтарға көмек беріп жүрген жандарға облыс қала әкімінің құрмет грамоталары және алғыс хаты табысталды. Бірі Анар Сламжан қызы, ол қызығы мен қиындығы қатар жүретін салада 15 жылға жуық уақыт еңбек етіп келеді. Жұмыспен қамту орталығына алғаш жұмыс сұрап барғанда осы жұмысқа кірген. Жалғыз басты қарттарға барам. Жұмасына екі рез қараусыз қарттар, әртүрлі тағдыр иелері, жақсылық, табыс жұмысымыздың зейнетін көрейік.
Кәсіби мереке елімізде 2011 жылдан бері аталып келеді. Қоғамның әл-ауқатын жақсарту, көмекке мұқтаж жандарды демеу жолында жүрген жандар, сонымен қатар қоғам жанашырлары десек, артық айтқандық емес. Бұл көрініске қарап, анасы мен қызы дерсіз, бірақ олай емес. Гүлмира Құрманғалиева Шолпан әжейге көмектесіп жүрген әлеуметтік қызметкер. Қажырлы еңбек етіп зейнеткерлікке шыққан Мария Дәулетоваға кәсіподақ атынан еңбек адамы төс белгісі табысталып, оның тынымсыз еңбегі қоғамға қосқан үлесі ерекше. Ол бар ғұмырын осы салаға арнаған ізгі жан. Әлеуметтік қызметтерге төс белгімен марапатталдым. Өзімнің еңбек жолым 30 жыл болды еңбек еткеніме осы салада. Облыста 2000-ға жуық әлеуметтік қызметкер ел игілігі үшін қызмет етіп келеді. Әр қайсының еңбегі ел назарында. Олар жалғыз тұратын қарттардың, мүмкіндігі шектеулі жандардың, ерекше қажеттілігі бар балалардың бабын тауып, халықтың аз қамтылған санатын қолдай отырып, мемлекеттік саясатты табысты іске асыруда. Әлеуметтік қызметкерлердің статусы бойынша қазірде республикалық деңгейде өзгерістер енгізіліп жатыр, арнай статус беріледі. Қазір оларды арнай оқытудан өткізіліп жатыр, және олардың санын цифрландыру деңгейінде жүргізіліп жатыр. Кәсіби мерекеге орай ұйымдастырылған марапаттау рәсімі концерттік бағдарламамен жалғасты. Жергілікті өнерпаздар кеш қонақтарына ән шашуларын тарту етті. Нұрай Базархан, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысында сыбайлас жемқорлық тәуекелдер картасы бойынша 2024 жылдың 3-ші 90-ында атқарылған жұмыс нәтижелері талқыланды. Жалпы карта 9 саланы қамтиды. Әлеуметтік сала бойынша мансап орталығының жобалары шеңберінде еңбек қызметін тоқтатқан адамдарға жалақы аудару фактілері. Бір айда атқарылған жұмыс үшін тұлғалардың есепшотына бірнеше рет қаражат аудару анықталды. Сондай-ақ қысқа мерзімді кәсіптік оқудан өткен адамдарды жұмысқа орналастырмау фактілері кездесті. Ұсынымдарды осындай үшін мемлекет бюджетіне негізсіз төлеген 4 миллион теңге өтелді. Ал бизнеске жол жобасы аясында 3-ші 90-да 207 кәсіпкердің құқықтары қорғалды. В рамках системы единого окна государственных закупок Жетісу облысы бойынша мемлекеттік сатып алудың бірыңғай терезесі жүйесі шеңберінде мемлекеттік сатып алудың күнделікті мониторингін жүргіземіз. Біз барлық мемлекеттік және квазимемлекеттік секторларда сатып алынатын тауарлардың бағасын көтерудің 49 фактісін болдырмауға қол жеткіздік. Үнемделген барлық қаражат 900 миллион теңгеден асады. Австралияның солтүстігіндегі қылмыстық жауапкершілікке тарту жасы төмендетілді. Енді бұл елде 10 жастағы балалардан бастап жаза қолданылады. Өткен жылы қылмысқа тарту жасы 12-ге дейін көтерілген, алайда аграрлық либералдық партия оны 10 жасқа қайтаруға шешім қабылдады. Өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Өзбекстанда балаларға қатысты тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін жаңа заң енгізілді. Бұл заң балалардың құқықтарын қорғау және оларды зорлық-зомбылықтан сақтау мақсатында қабылданды. Әкімшілік және қылмыстық кодекстерге тиісті өзгеріс енгізуді көздейтін заңға ел президенті Шавкат Мирзиёев қол қойды. Енді балалардың құқықтары мен қауіпсіздігі басты назарда болмақ. Тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы баптармен қорғалатын тұлғалар тобына балалар енгізілді. Егер олар физикалық қысымға ұшыраса, құқық қорғау органдарының іс қозғауға құқығы болады. Бұған дейін ерлі зайыпты қылмыстық істің ақ қарасын анықтау және алдын ала тергеу кезінде бір-бірімен татуласа алатын еді. Енді заң қатаңдатылды. Татуласу туралы арыз тек сот ісін жүргізу барысында қаралатын болады. Қытайдың жасанды интеллект нарығы 2030 жылға қарай 150 миллиард долларға жетеді. Жасанды интеллект нарығы құнының қарқынды өсуіне әзірлеушілердің білім, ойын-сауық және еңбек өнімділігі сияқты табысты салаларға шығуы ықпал етеді. Мәселен, қытайлық қысқаметражды бағдарламалар үшін қосымшалары шетелде тез таралуда. Қытайдың қысқаметражды фильмге арналған 40-тан астам қосымшасы дүние жүзінде 55 миллионнан астам рет жүктеліп, 170 миллион долларға табыс әкелді. Нигерияда 25 миллионнан астам мүмкіндігі шектеулі адам болса, оның 10 миллионға жуығының есту қабілеті төмен. Осыған байланысты есту қабілеті шектелген адамдардың өмірін түбегейлі өзгертетін жаңа бағдарлама жасалды. Ол жандар IT саласының негіздерін меңгереді. Жаңа жоба тек техникалық дағдыларды меңгеруге ғана емес, сондай-ақ инклюзивті орта қалыптастыруға да бағытталған. Бұл бастама 1000-нан астам адамға білім беріп, олардың кәсіби әлеуетін дамытуға ықпал еткен. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Айжан Бауыржан қызы, Жетісу телеарнасы.
Мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы. Осындай тақырыппен Талдықорғанда республикалық байқау өтті. Республика күніне арналған шараға мемлекеттік тілді жетік меңгерген білім беру саласында қызмет атқаратын этнос өкілдері қатысты. Бұл шара елдің бірлігін нығайтып, тілге деген құрметті күшейтуге бағытталған. Дүбірлі додада этнос өкілдері қазақша сөз сөйлеп, қазақ мәдениетімен дәстүрін дәріптеді. Қатысушылардың бірі Қостанай облысынан келген Владимира Михайл. Ол орыс ұлтынан болса да, қазақ тілінде қойылым қойып, сахна төрінде ойын еркін жеткізе алды. Біз ана мен баланың қарым-қатынасы жалпы мысалы бұл сенкіде анасы қазақ тілін де білмейді мысалы я баласы негізінде қазақ тілін жетік меңгеріп анасын қазақ тіліне үйреткен деген ниет жалпы осындай бір мақсат болған. Республикалық байқауға еліміздің 16 облысы қатысты. Сайысқа белгілі филолог, ғалымдар, қоғам қайраткерлері қазылық етті. Олар қатысушылардың өнерін, қазақ тілі мен мәдениетін насихаттау деңгейін бағалап, әділ шешім қабылдады. Мұндай шаралар мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, этносаралық байланыстарды нығайтуға зор ықпал етеді. Өзіміздің Қазақстандағы этнос өкілдерінің жаңа мемлекеттік тілдің қолданыс аясында жасап жатқан осы сала бойынша жасап жатқан жұмыстарын көрсету мақсатында этнос өкілдерінің жаңа мәртебесін көтеру мақсатында осындай жұмыстар жасалып жатыр. Байқау қорытындысы бойынша қазақ тілін жетік меңгерген этнос өкілі анықталды. Жеңімпаздарға алғыс хат, грамота және арнайы сыйлықтар табысталды. Нұрай Базархан, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Волейболдан Жетісу әйелдер командасы Қазақстан кубогының иегері атанды. Петропавлда өткен бәсеке 8 күнге созылған, ал кубокқа еліміздің нағыз спорт шеберлері қатысты. Жеңіспен оралған Жетісу әйелдер командасын жерлестеріміз Алматы қаласының әуежайынан сән салтанатымен күтіп алды. Бұрымдыларымыздың жеңісін Петропавлден келгеннен салтанатпен атап өту басталды. Әуежайда көмбірлеген күйдің сүйемелдеумен ән шашылып, қуанышты игі жақсылар бірге қарсы алды. Ал ойыншылардың жүзінде қуаныш көңілінде шаттық барын байқауға болады. Десе де бұл жетістік қыздарға оңайға соқпапты. Эмоционально это были два последних матча. Жарыс тек физикалық тұрғыда емес, эмоционалдық жағынан да қиынға соқты. Әсіресе соңғы екі ойында барынша күш-жігерімізді салдық. Финалға шығу үшін берелмен тайталастық. Ал финалдық кезеңде жергілікті қуаныш командасымен ойнадық. Бұл құрам біз үшін мықтылардың бірі болды. Өткені жергілікті команданың жанкүйерлері де көп. Өз аймағында ойнау олар үшін жеңілге соққаны белгілі. Десе де намысты қолдан бермей шешу кезеңде қарсыласты ұпай жағынан басып оздық. Сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен барлығы 8 команда қатысқан, ал Жетісу әйелдер құрамынан барлығы 15 ойыншы сапта болды. Спортшыларымызды бәсекеде 11 бапкер бабына келтіріп отырған, ал жаттықтырушылардың сөзінше әлі де ойыншыларды шыңдай түсу керек. Можем сказать, что это было очень-очень насыщенный график. Жеңімпазды анықтау үшін 7 күнде 6 ойын өткізілді. Турнирге 4 ай үздіксіз дайындықтың арқасында сақадай сай бардық. Әрине, әр команданың өз әлсіз және мықты жақтары болады. Біздің де осал тұстарымызда жоқ емес. Десек те, алдағы уақытта дайындық жаттығуларын күшейтіп, шыңдала түсеміз. Алдағы уақытта ойыншылар кезекті додада бақ сынайды. Бұл жылы сайыс Өскеменде өтеді. Ал жарыс Азия ойындарына жолдамаға мүмкіндік сыйлайды. Айғаным Ахунбай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Жетісу әйелдер волейбол командасы мен ерлер ұжымын облыс әкімі арнайы қабылдады. Бейбіт Исабаев клуб мүшелерін жеңістерімен құттықтап, құрмет көрсетті. Айта кетейік, Жетісу әйелдер клубы 10 жылдан кейін ел кубогын жеңіп алды. Ал жігіттеріміз болса тарихында бірінші рет қола жүлдені еншіледі. Жуырда Жетісу әйелдер волейбол клубы өз тарихында 9-шы мәрте ел кубогын иеленді. Осылайша бұрымдыларымыз жаңа волейбол маусымын сәтті бастады. Бұл жетістікті облыс әкімі жоғары бағалады. Бейбіт Исабаев спортшылардың жеңіске деген құштарлығы мен шеберлігін айрықша атап кетті. Сонымен қатар ерлер ұжымының жетістігі де айтарлықтай нәтиже екендігін тілге тиек етті. Жуырда волейболдан Қазақстанның кубогы үшін жарыс болып, сол ойындарда біздің қыздар командасы, ерлер командасы екеуі де жақсы нәтиже көрсетіп, бірі кубокты иеленді, бірі үшінші орын алды. Сонда мен сіздерді шын жүрегімнен құттықтаймын. Осы жеңістеріңіз ұзағынан болсын. Жетісу командасының құрамы биыл 70%-ға жаңарған. Клубқа Украина мен Ресейден екі легионер ойыншы қосылыпты. Сонымен қатар Өскемен мен Петропавл қаласының волейболшылары да Жетісуды күшейтіп отыр. Жалпы ұжымда еліміздің 6 спортшысы ел құрамасына шақырту алған. Сала мамандарының айтуынша жергілікті атлеттер де назардан тыс қалмапты.
жергілікті ойыншылар бар әрине. Татьяна Никитина, Зарина Баракзянова, Мария Гардер осы біздің Талдықорғаннан шыққан ойыншыларымыз. 10 команда қатысады жалпы ұлттық лигаға. 10 команда қатысады. Сол 10 командада біздің жас ойыншыларымыз тәжірибе алмасып, үлкендерден үйреніп, өз-өздерін көрсететін уақыт көп. Бейбіт Исабаев әр ойыншымен жеке-жеке танысты. Клубтың әр ойынын тамашалағанын айтып, жанкүйер болғандығын жеткізді. Жалпы Жетісу командасы жаңа маусымға дайындығын биыл Талдықорғанда ашылған заманауи жаттығу алаңында өткізген. Барлық керек жабдықтармен қамтылған орталық халықаралық стандарттарға толық жауап береді. Сонымен қатар спортшылар үшін 4 қабатты тұрғын үй де қолданысқа берілген. Бұл өз кезегінде бұрымдыларымыздың өздік нәтиже көрсетуіне өз септігін тигізді дейді сала мамандары. Енді олардың басты мақсаты ел чемпион атану. Бейбіт Оксықбайұлы бізді өзі шақырып, ағалық ақылын айтты, қолдауларын білдірді. Ойыннан кейін де қаншама директ тренерлердің арқасында тренерге передать етіп, оның бәрін бізге жолдаған болатын. Оның бәріне көп-көп рахмет айтамыз. Енді алдымызда келе жатқан турларымыз бар, және суперкубок бар. Алдағы уақытта суперкубокты алып келді, тоже осылай. Жетісу ерлер волейбол командасы да жаңа маусымда тамаша дайындық деңгейін көрсетті. Былтыр алғаш рет ұлттық лигада ойнап, үздік алтылықтан табылса, биыл ел кубогының қола жүлдегері атанды. Бұл клуб тарихында бұрын-соңды болмаған жетістік. Айта кетейік, команда мүшелерінің дені Жетісу облысының тумалары, әрі чемпионаттағы ең жас ұжым. Біртіндеп осындай баспалдақпен арқында көтерілеміз деген ойымыз бар енді. Жеңістерге жетеміз деген әлі. Әрі жеңістер алда. Жетісу облысының жастары бар, өсіп келе жатқан арттан қолап, өсіп келе жатқан солардың бәрі деңгей-деңгеймен болашақта үлкен жетістіктерге жетеміз деген ойымыз бар. Жетісу ерлер командасының 5 ойыншысы Қазақстан жастар құрамасы сапына алынған. Солардың бірі Жәнібек Омар, 18 жастағы өрен болашағынан зор үміт күттіреді. Оның мақсаты Қазақстан волейбол мектебінің деңгейін әлемдік аренада лайықты көрсету. Позициям үлестіруші болады. Осы жарыста біз 3-ші орынға иелендік. Бұл енді үлкен труд қой, баяғыдан бері накапливаться етіп отқан. Біріншіден облыс басшылығымызға рахмет айтқым келеді, бізге бүкіл условияңызды жақсағанымызға. Одан ары, одан үшінші орын бұл бізге теңге емес деп ойлаймын. Одан ары бірінші орындарға жете береміз. Бейбіт Исабаев Жетісу әйелдер және ерлер клубын үздік нәтижесімен құттықтап, алғыс хаттармен марапаттады. Сонымен қатар алдағы ел біріншілігінде жүлделі орыннан көрінуді тапсырды. Әсіресе бұрымдыларға ұлттық лиганың чемпионы болу талабы қойылды. Айта кетейік, соңғы рет Жетісу әйелдер клубы 2020 жылы 8-ші мәрте Қазақстан жеңімпазы атанған еді. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.